Ассаламу алейкум, құрметті тыңдаушылар. Мен Бердақ атындағы Қарақалпақ мемлекеттік университеті экология һәм топырақтану кафедрасы оқытушысы Тұрдыбаев Құралбай боламын. Бүгін сіздермен өтетін темамыз орталық һәм экологиялық факторлар. Бүгінгі темамызды төмендегі режетикада өтеміз. Орталық хақында түсінік: абиотикалық факторлар, биотикалық факторлар һәм антрофаген факторлар. Орталық дегеніміз не? Орталық дегеніміз бұл организмдерді орап тұрушы, орталықтың экологиялық факторларына орталық деп айтамыз. Жасау орталығы өз кезегінде төрт топарға бөлінеді. Біріншісі атмосфера, яғни хауа орталығы, екіншісі су жасау орталығы, үшіншісі топырақ орталығы, һәм организмдердің өздері бұл кейінгі орталық, төртінші орталығымыз деп аталады. Хауа орталығында организмдердің тархалуы 1-2 мың метрге шекем деп көрсетіледі. Хан бұл жерлеге дәлел сипатында 1-2 метр, 2 мың метр биіктікте айрым микроорганизмдердің тіршілік етуі хақында мағлұматлар келтірілген. Бұдан кейінгі жасау орталығымыз су жасау орталығында дерлік биологиялық массаның дерлік жарымынан көпшілігі бұл су орталығында жасайды, хан бұл су орталығында тіршілік етеді. Ең бірінші өзі тіршіліктің өзі су орталығында келіп шыққан. Су орталығының шекарасы болатын болса, су орталығының шекарасы 11 мың метрге шамалас деп келтіріледі. Хан бұл жерде организмдердің тархалғалығы хақында мағлұматлар келтірілген. Бұдан кейінгі жасау орталығымыз топырақ жасау орталығы есептелінеді. Топырақ жасау орталығында организмдердің массасының көплігі 1000 метрге шекемгі аралықта массасы көп болады, бірақ бұның шекарасы ақырғы мағлұматларға қарағанда 1-2 километр шұқырлықта деп көрсетіледі. Себебі топырақ айырым нефт қазып алынған орындардан 1-2 мың метр шұқырлықта майда микроорганизмдердің бар екендігі хақында сөз етіледі. Ал организмдердің өзі жасау орталығы болатын болса, табиаттағы әр бір организмде белгілі бір дәрежеде организмдер тіршілік етеді. Бұнда паразиттер тіршілік етуі мүмкін, майда микробтар, вирустар тіршілік етіп, организмдер жасау орталығы сипатында қызмет етеді. Бұл енді икемлесу дегеніміз не? Икемлесу дегеніміз бұл ілім тілінде адаптация деп аталады. Адаптация дегеніміз қоршаған орталықтың қолайсыз шарайатларына икемлесуі адаптация деп аталады. Енді икемлесудің төмендегі түрлері бар. Біріншісі морфологиялық икемлесу, екіншісі физиологиялық икемлесу, һәм үшіншісі этологиялық икемлесу. Морфологиялық икемлесу, физиологиялық икемлесу, һәм этологиялық икемлесу. Морфологиялық икемлесу қалай болады? Морфологиялық икемлесу дегеніміз өз терминнен білініп тұрғандай организмнің сыртқы көрінісінде өзгерістердің пайда болуы арқылы икемлесу, бұл морфологиялық икемлесу болады. Морфологиялық икемлесуге мысал етіп, су орталығында жасаушы балықлардың денесінің су орталығында әрекет етуге масласуы, бұдан кейін және де мысал келтіретін болсақ, шөлде өсуші өсімдіктердің жапырақларының ине жапырақларға айлануы, яғни редукцияланып ине жапырақларға айлануы, бұл морфологиялық икемлесуге мысал болады. Сондай-ақ суық орындарда жасаушы организмдердің, тундрада жасаушы организмдердің реңі ақшыл реңге дөнеді. Бұл морфологиялық икемлесуге мысал болады. Физиологиялық икемлесу дегеніміз, физиологиялық икемлесу бұл организмде жүз беретін ішкі процесслердің өзгерістері. Яғни бұл жерде сыртқы орталықтың тәсірі ысып кеткен уақытта шөл зонасында жасаушы организмдердің жазғы ұйқыға кетуі, ямаса суық орындарда жасаушы организмдердің қысқы ұйқыға кетуі, бұл қысқы ұйқыға кетуі һәм организмнің бұған өзін реттестіруі физиологиялық икемлесуге мысал болады. Ал этологиялық икемлесу болатын болса, этологиялық икемлесу дегеніміз бұл этология мінез құлық дегенді аңлатады, яғни қоршаған орталықтың тәсірлеріне қарап организмдердің мінез құлқы да өзгеріп барады, һәм бұл этологиялық масласу деп аталады. Экологиялық фактор дегеніміз не? Экологиялық фактор дегеніміз организмдердің раважлануына тәсір етуші орталық элементіне экологиялық фактор деп айтамыз. Экологиялық факторлар өз кезегінде үш топарға бөлінеді. Біріншісі абиотикалық факторлар, екіншісі биотикалық факторлар, һәм үшіншісі антрофаген фактор, яғни қоршаған орталыққа инсанның тәсірі нәтижесінде жүз беретін фактор, бұл антрофаген фактор деп аталады. Абиотикалық факторлар өз кезегінде үш топарға бөлінеді. Біріншісі климатлық факторлар, екіншісі эдафикалық факторлар, үшіншісі топографиялық, орографиялық факторлар, бұл үшке бөлінеді.
Біріншісі климат факторларына, температура, жақтылық, ығалық, радиация, гравитациялар бұл климат факторларына кіретін болса, эдафикалық, бұл эдафика топырақ деген мәністі аңлатады, эдафос сөзі топырақ деген мәністі аңлатады, бұл эдафикалық факторлар топырақтың физикалық, химиялық қасиетлері бұл эдафикалық факторлар есапланады. Һәм бұл топографиялық, үшінші топографиялық, орографиялық фактор дегеніміз бұл сол орынның жайласуы, яғни ол ойлы биіктіктер, ямаса тегістіктерді жайласуына қарап, эдафикалық факторларға бөлінеді. Енді климатлық факторлардың ішінде өз кезегінде температура, жақтылық бұл организмдерге ығалық, ең тиімді әсер етуші фактор есапланады. Бір ғана жақтылық факторын алатын болсақ, өсімдіктер үшін жақтылық факторы ең әһмиетті болып есептеледі. Бұл тек қана өсімдіктер үшін емес, жақтылық факторы бұл бүткіл биосфераның тіршілігінде үлкен әһмиетке ие, себебі жақтылық нәтижесінде өсімдіктер ең тиімді процесс болған фотосинтез процесін әмелге асырады. Жер бетіндегі азықтықтың белгілі бір нормада тұруы үшін қызмет етеді. Енді әр бір организмге ығалық су белгілі дәрежеде тәсір етеді. Бұларға қарап, өсімдіктер ығалыққа қарай төмендегіше экологиялық группаларға бөлінеді. Біріншісі гелиофитлер, яғни ығалықты сүйушілер, гидрофитлер, гигрофитлер, ксерофитлер болып бөлінеді ығалыққа байланысты. Ал жақтылыққа байланысты өсімдіктердің группалары болса, гелиофитлер жақтылықты сүйушілер, стециофитлер жақтылықты сүймеушілер, аралық формалары факультатив гелиофитлер болып бөлінеді. Енді хайуанлардың соныменен бірге өсімдіктердің тіршілігінде ығалық, жақтылық сияқты температурада үлкен әһмиетке ие болады. Егер де температура я оптимал точкада болмаса, бұл өсімдіктің нормал ырауаждануына кері тәсір етеді. Бұған бір ғана мысал етіп, пақтаның өсу дәуірінде температура хадден тысқары жоғары болатын болса, генерация процесінде бұлардың қомшаларының күйіп кетуіне алып келеді, пақтаның өнімсіз болуына алып келеді. Бұл температураның да тәсірі белгілі бір точкасы бар екендігінен дерек береді. Эдафикалық факторлар, бұл эдафикалық факторлар топырақтың өсімдіктерге тәсірі, топырақтың құрамындағы физикалық һәм химиялық құрамына қарап, егер де бұл химиялық һәм физикалық қасиетлері өзгеретін болса, өсімдіктің нәбіт болуына алып келуі мүмкін. Соның үшін топырақ факторы да тәсір етеді. Ал топографиялық, орографиялық факторлардың өсімдіктерге тәсірі болғанда, тау зоналарында өсуші өсімдіктердің бойы тегістікте өсуші өсімдіктерге қарағанда пәс болады. Себебі оның жайласуы топографиялық һәм орографиялық бәлендікте жайласқан, һәм бәленд орындарда шамалдың мұғдарының көп болуы, һәм басымның аз болуына байланысты бұл орталықтарда өсімдіктердің бойы пәс болады. Соныменен бірге бұл климатлық факторлар өсімдіктермен бірге хайуанларда да үлкен әһмиетке ие. Температураға қарап организмдер фойкулотерм һәм гомеотерм болып бөлінеді. Фойкулос, яғни һәр қилы, гомео бір қилы. Дене температурасы сыртқы орталыққа байланысты болған организмдер фойкулотермдер. Ал сыртқы орталыққа байланысты болмаған тұрақлы организмдер гомеотермдер деп аталады. Яғни біздер де зоология тілінде айтатын болсақ, суыққалылар һәм ыссыққалылар деп айтуымызға болады. Факторларымыздың екінші топы, жаңа біз абиотикалық факторларға тоқталдық, енді биотикалық факторлар. Биотикалық факторларда өз кезегінде үш топарға бөлінеді. Біріншісі питоген, екіншісі зооген, һәм үшіншісі микробиоген факторлар болып бөлінеді. Фитоген фактор дегеніміз не? Фитоген фактор дегеніміз өсімдіктердің өсімдіктерге, өсімдіктердің хайуанларға тәсірі, бұл фитоген факторлар болып есептеледі. Зооген фактор дегеніміз бұл хайуанлардың хайуанларға, хайуанлардың өсімдіктерге тәсірі. Ал микробиоген фактор дегеніміз микробиоген фактор бұл микроорганизмдердің өсімдіктерге һәм хайуанларға тәсірі, бұл микробиоген фактор деп аталады. Фитоген фактор өсімдіктердің өсімдіктерге тәсірі. Өсімдіктер бір-біріне қалай тәсір етеді? Өсімдіктер тәсір етуін, бірі екіншісіне тәсір ету нәтижесінде екіншісі үшін қолайлы орталық жаратып беруі мүмкін. Мысалға саяда өсуші өсімдік теректің саясында өсіп өзінің тіршілігін дауам еттіреді, һәм жасау үшін қолайлы шарайат жаратылады. Зооген фактор дегеніміз сондай-ақ өсімдіктердің хайуанларға тәсірі. Бұл өсімдіктер хайуанларға
Хам азық сыпатында тәсір етуі мүмкін, хам сол хайуаларды жеуші сыпатында да тәсір етуі мүмкін. Мысал үшін, батпақлықларда өсету ғын нефентас өсімлігі, сол жердегі майда насекома шыбын шіркелермен азықланады. Бұл процесс қалай болады? Бұл процесс арнаулы өзінен ферменттер бөліп шығарады, хам сол өзіне қабылап алған зиянкесілерді сол ферменттер арқылы ыдыратып, өзіне сіңіріп алады. Енді зооген фактор дегеніміз, зооген фактор бұл хайуалардың хайуаларға, хайуалардың өсімдіктерге тәсірі. Енді хайуалардың хайуаларға тәсірі хам ұнамлы, хам ұнамсыз болуы мүмкін. Бұл жерде зооген фактор дегенде көз алдымызға ең бірінші табиеттағы жыртқыш хам жемтік қатынасы көз алдымызға келеді. Яғни бір түр екінші түрден азықланады, хам екінші түр сол түрдің жасауы үшін азық сыпатында қызмет етеді. Ал оны өсімдіктерден болса, хайуалар азықлық сыпатында пайдаланып, өсімдіктерге тәсір етеді. Тағы бір хайуалардың өсімдіктерге ұнамлы тәсірі бар. Бұл өсімдіктердің тарқалуына, бір ариядан екінші ариядан тарқалуына жәрдем береді. Бұған мысал етіп, күнделікті тұрмысымызда сол жабысушы өсімдіктердің хайуалар жүлілеріне жабысу арқылы бір орыннан екінші орынға барып түсіп, сол жерде көбеюіне. Қарғалардың, құстар жәрдемінде әр түрлі мивелі дәлі өнімлердің тарқалуына құстар жәрдем береді. Бұл өсімдіктердің хайуаларға ұнамлы тәсірі болып есептеледі. Енді микроорганизмдердің тәсірі, бұл табиатта хамеше микроорганизмдер тәсір етіп тұрады. Егер де микроорганизмдер болмаса, жер бетін шығынды қақылап кететұғын еді. Хам бұл микроорганизмдер кеселдік қозғатуыменен бір қатарда табиатта жер шығындыларды ыдырату бойынша да қызмет етеді. Микроорганизмдердің пайдалы тарапы сол. Енді бұл үшінші топары антрофаген фактор есептеледі. Антрофаген фактор дегеніміз инсанның қожалық іскерлігі нәтижесінде қоршаған орталыққа кері тәсірі антрофаген фактор деп аталады. Антрофаген фактор алғашқы жәмиет дәуірінде белгілі бір мұқтарда қазіргі уақытқа салыстырғанда дерлік болмаған болса, ал ілім һәм техниканың рауажлануымен антрофаген фактор тәсірі артып бармақты. Һәм антрофаген тәсір нәтижесінде жер бетінде өсімдік һәм хайуалардың жоқ болып кетуіне алып келмекте. Антрофаген факторлар санат тарауларының рауажлануы нәтижесінде қоршаған орталыққа шығатын шығындылардың ақыбетінде қоршаған орталықта бірі-біріменен байланысқан экологиялық машықаларды келтіріп шығармақты. Һәм бұған саналы қатынас жасау әр бір инсанның вазифасы есапланады. Инсанлар тек қана қоршаған орталыққа кері тәсір етіп қана қоймастан, ұнамлы да тәсір етеді. Бұнда ұнамлы тәсірі өсімдік һәм хайуанат түрлерін қайта тіклеу, олардың акклиматизациясы, интродукциясын жолға қоюда инсанлардың тәсірі үлкен есапланады. Бұл жасалма экосистемаларда инсанлар пайда ету арқылы сол жерде биологиялық көптүрліктің тұрақлы болуына, оларды қорғау мәселелерін ілгері сүру арқылы қоршаған орталыққа ұнамлы тәсір етеді. Бүгінгі темамыз осыдан ғибарат еді. Диққатларыңыз үшін рахмет.